Атырауда мемлекеттік бағдарламамен салынған жаңа үйлерден пәтер алған тұрғындар шу шығарды. Айтуларынша, бір жылдан бері проблемадан көз ашпай келеді. Көп қабатты үйдің ауыз су мен кәріз құбырлары қайта-қайта жарылып, жертөле суға толады екен. Соның салдарынан кіреберістен шыққан жағымсыз иістен тыныс алу мүмкін емес дейді жиналғандар. Ал құрылысты сапасы жүргізген мердігер мекеме екенін айтқан әкімдіктегілер ат тондарын ала қашты. Сырты бүтін, іші түтін осылай деп, наразылық білдірген бұл тұрғындар мемлекеттік бағдарламамен салынған көп қабатты үйлерге 2019 жылы көшіп келген, алайда көп ұзамай қуаныштары су сепкендей басылыпты. Себебі бір жылға толмай жатып құбырлардан ақау шықты дейді. Әсіресе кәріз су құбырларын қайта-қайта жарылып, жер төлемі сасық суға толып қалды деп отыр. Жиналғандар қысы жазы жарылып, қырық жамалған құбырларды жаңасына ауыстыруды талап етеді. Оның үстіне қыста жылу дұрыс берілмейді, электр жарығы да жиі сөнеді деп ашулы. Осы үйді алған кезде қуанышымызға не толмай алып едік. Енді қуанышымыз ұзағына созылған жоқ. Мына труба мәселесі жөнінде, бітелуі жөнінде, мына детский площадканың астын бәрі судан толып тұр. Ол действительно дейтін, анау дейтін су сіңірген сайын ана жа развалится же. 298 пәтерлі тұрғын үй кезінде көп балалы аналар мен медицина қызметкерлеріне берілген екен. Олардың қатарында екі бөлмелі пәтер алған Ғалия Жарылқапова да бар. Медицина қызметкерінің құрылыс сапасына көңілі толмайды. Айтуынша, ай сайын коммуналдық қызметке ақы төлейді, бірақ ешқандай мардымды жұмыс істеліп жатқан жоқ. Толған кәріз құбырларын өзіміз маман шақыртып сорғызамыз дейді. Сол су, мана канализация, отопление, в общем, бізде жыл сайын проблема. Медиктерге салынған үй дегенменде бізге ешқандай жағдай қарастырылмаған. Проблема шешіліп жатырған жоқ ешқандай. Қайтадан қарастырып, трубаларды, отоплениені барлығын жанартуды сұраймыз. Сапасыз құрылыстан әбден мезі болдық деген жұрттың жанайқайын тыңдауға қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық және тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы келді. Айтуынша, жұрт айтқан олқылықтарды жөндеу үшін қазір арнайы сметалық жоба әзірленіп, қаржы қарастырылып жатыр екен. Жылы судың құбырларын ауыстырамыз деп айтып жатырмыз. Жоба не планда енгізіп қойдық жоспарымызға. Ол жасалады. 20-сына дейін шешіледі. Нақты сізге мұндай уақытта бізге айтпаймын, бірақ 20-сына дейін жұмыс басталады. Сосын көре жатырмыз. Ал кезінде үйлерді қабылдап алғанда еш кем кетігін байқамаған құрылыс басқармасындағылар қазір бар кінәні мердігерге жауып отыр. Компания басшысына ескерту бердік, олқылықтарды қайта қалпына келтіреді деп отыр. Тұрғындар болса, мемлекеттің миллиондарын алып, сапасыз құрылыс салған мердігер компанияны жауапкершілікке тарту керек деп отыр. Жұлдыз Тілеухан, Фархат Тәжібаев, Информбюро, Атырау облысынан.